Алла тағала адамның ниетін береді. Егер адам, бұрынғы аталарымыз жұмыс істеп ақша жинаса, соның бір шетін қойып қояды екен. Қажылыққа барам, Меккеге барам деп жинайды екен. Біздікілер де жинайды, на черный день жинайды. Құдай сол тілеуін қабыл қылады, бір күні ұсталасың взяткамен, черный день болады. Сол черный день шығарасың да бересің, сонымен черный день белый деньге айналады қайтадан. Болды да қалды. Өйткені сенің ниетің сол ғой. А кейінгілер жинай бастады не үшін? Той болсам екен, тойға жинаймын дейді. Содан кейін мына қазақтың тойы бітпесін деген негізі жақсы сөз емес бұл. Қазақтың ғалымы бітпесін, қазақтың ұстаздары бітпесін, қазақтың даналары бітпесін, қазақтың ақжаулықты аналары мен аталары бітпесін, қазақтың дара-дара дана дала балалары бітпесін деп дұға қылу керек. Той бітпесін деген не деген сөз? Оның үстіне тапқаның тойға шашылсын дейді. Бұл не деген сөз? Знаешь, той жасай беріп банкрот болып өл деген сөз, кредитке кіріп өл деген сөз. Ол жақсы сөз емес ол. Той, той, той и так та болады. Той деген не? Қарның тоқ болса, үстіңде көйлегің болса, жалаңаш болмаса, әжетханаға аяғыңмен өзің барсаң, бұл тойдың тойы осы. Бұдан артық той керек жоқ. Миллион, миллиардтың иесі бол, әжетханаға аяғымен бара алмай қаш. Не болады? Сол миллиардтың керегі бар ма? Бұл проблеманың проблемасы. Кешегі Ер Қабанбай атамыз жоңғар шоқ шапқыншылығынан келе жатса, біреу ойбайлап келе жатыр дейді алдында. Ой, ой деп қиналып жатыр дейді. Содан неғып сонша қиналады деп келсе, анау соғысқан кезде қолын шауып кетіпті да, қолы салбырап тұр дейді, бүйтіп қысып келе жатқанда ой деп келе жатыр дейді. Сөйтсе Қабанбай атамыз айтты дейді ғой, тісің ауырғанда айғайлайсың ғой деп айтады дейді. Сол заманда ең қатты ауру тіс болған ғой енді ол кезде. Ол емдей алмаған ғой ол кезде енді.